Олар менің жеке деректерімді айтқан соң сендім. 48 жастағы Петропавл тұрғыны алаяқтардың арбауына осылай түстім деп отыр. Ол басқа адамдарды алаяқтардан сақтану үшін өзінің басынан өткен оқиғамен бөлісті. Юрий Фоминың алаяқтардың құрығына түспей тұрып бір күн бұрын оған қоңырау келіп түскені және хабарласқандар өздерін банк қызметкері ретінде таныстырғаны туралы айтты. Олар оның біреулер оның атына несие ресімдеп жатқанын айтқан. Юрий алаяқтардың бұндай әрекеті туралы білген және әңгімені тоқтатқан. Алайда келесі күні хабарласқандар оны сендірген. Я вот единственное из-за чего купил. Менің жеке деректерімді айтып берген соң сеніп қалдым. Мен жеке куәлігімді ешкімге бермеймін. Әрдайым өзіммен бірге жүреді. Ал оның менің жеке деректерімді толық тіпті отбасы мүшелерімен жұмыс кестесіне дейін айтып берді деуге болады. Хабарласып тұрған адамдар банктің адал емес қызметкерлерін анықтағысы келетіндерін алға тартқан. Юрий көмек көрсетуге бел буған. Осылайша өзінің атына несие ресімдеген адамдардың әрекетін болдырмайтынына сенген. Алаяқтардың нұсқауы бойынша ол екі банкеттен 4 миллион теңге несие ресімдеген. Бұл ақшаны ол қызметкерлерінің нұсқаған шотына аударған. Алаяқтардың айласына алданып қалғанын тек келесі күні түсінген. Алаяқтар қоңырау шалуларын тоқтатпай, осыған ұқсас әңгімелерді айтып, несие ресімдеу үшін оны басқа банктерге жібермекші болған. Қазіргі уақытта қала тұрғындарына қоңырау шалып, өздерін полиция департаментінің басшылығы немесе банк қызметкерлері ретінде таныстырып, алаяқтар жасау фактілері кең таралуда. Сол себепті қала тұрғындарына айтарымыз, полиция және банк қызметкерлері ешқашан қоңырау шалып, хабарласпайды және деректеріңізді сұрамайды. Полицейлер сіздердің атына біреулердің несие ресімдеуге әрекет етіп жатқанын немесе несие ресімдеп қойғаны туралы қоңырау шалып айтатындарға сенбеу керектігі туралы ескертеді. Сіздің жеке деректеріңізді және басқа да ақпаратты айтатын болса да әңгімелеспеңіздер. Егер көңіліңізде күмән болса, банкке барып қоңырау шалғандар туралы айтып беріңіздер. Алдияр Жылқайдаров, полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.